Я сіз үшін арнайы Орал қаласынан Ақтөбе қаласына келдік. 28-29-30 болады дегенсің. Арнайы балдардың демалыс күнін есептеп. Рахмет. Мен Оралға алашса бара жатырмын. Сіз келмейді деп ойладыңыз ба? Келмейді деп ойлап. Оралдықтар мен неге келмейді деп ойладыңыздар? Айтыңыздаршы. Сіз мен оралдықтар жақсы көремін. Мен Оралға осыдан 22 жыл бұрын келін болып түскен уақытта менің түйгенім, ол кезде мен 20 жастамын ғой. Неге оралдықтар сондай ерекше? Ауыл, мысалы, үлкенге де үлкен адам ретінде қарайды, кішкентай мектеп оқушысына да үлкен адам ретінде құрметтейді. Сосын ол жақта өсек аяң айтылмайды. Күшті, мысалы, 15 жаста қыз отыр ма, үлкен адамша сөйлеседі. 15 жастағы қыз қалада, 17-18 жастағы студенттер келді ма ауылға, оған арнайы дастархан жасап, бүкіл әулет күтеді. Туыстары, бауырлар, көршілері, бір шай берейін деп айтады, шай емес, еттіріп. Сіз сіңіп кеткенсіз ғой. Иә. Соны айтып жүрмін да, сосын бір нәрсе айтасың ғой, мысалы, бір жамандағысы басталып жатады ғой, екіншіден. Мә, күшті адам я дейді да. Ана жамандағысы өтіп тұрған адамның, ана жауып тастайды. Сен арғы жамандамайды ешкімді. Оралдықтар, сіздер сондай ерекшеліктеріңізбен ғажапсыздар. Бірінші желтоқсан күні. Желтоқсан айының алғашқы күні мен Орал қаласында. Оралдықтар, сіздер маған бөтен емессіздер. Сіздер менің бала-шағамның туысысыздар. Мен өте қатты құрметтеймін. Оралда көп хат келді. Жаңа кісі айтып отыр ғой. Сіз Оралға ренжіп қалған боларсыз, келмей ма деп ойлап отырмыз, келіңізші деп жатыр. Барам? Неге бармын мен? Рахмет. Сізге келгенде мынандай болады да, Орал кісі кетті. Біз сізден кешірім сұрайықшы дейді. Кешірім сұрап отқан болмаса, бізден кешіріміз қабыл алыңызшы дейді ғой. Мен айтамын, ой, әркім сіздердің не қатыстарыңыз бар, Құдай ожан. Неде, өмірде қандайсыз, шынайы да, қарапайым. Не? Экранды бірдей екен сен оны. Рахмет көпті. Рахмет. Жақын білмегесін білмеймін енді. Қазір жаңа көрдім, шынайы, бұрыннан танысымыз сияқты. Еркін ашып істейміз. Рахмет үлкен. Рахмет сізге. Жүрегім ежіріп кетті ғой. Жұмысыңызға шығармашылық табыс тілейміз.